Бүгінгі таңда Тонтехмонтаж кәсіпорны мердігер ретінде Өскемен бір теміржол вокзалының ғимаратын қайта жаңғырту жұмысын жүргізуде. Осы жылдың аяғына дейін екінші этаждың төбесін жабады деп күтілуде. Мамыр айының аяғына дейін толық жұмыстар бітуі қажет. Өз кезегінде біз тиісті мүдделі органдарға жұмыстың барынша сапа жағынан қарауға тапсырма беріп отырмыз. Мынау жабық жаяу жүргіншілер өткелін екінші, үшінші жолға өте алатын бұл сұрақты келесі жылы Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясымен қайта отырып сөйлесетін боламыз. Есть неудобства, но все с пониманием относятся. Мы стараемся, чтобы подрядчик своевременно вел эксплуатацию данного здания, но особое внимание мы уполномоченных органов уделяем на качество проводимых строительно-монтажных работ.